Антқа адал сертке берік болу сарбаздың басты міндеті. Бүгін түрлі медициналық психологиялық тексеруден мүдірмей өтіп, өз қатарымен бірге әскерге шақырылған жас жігіттер ант қабылдады. Бұл мерекелік рәсімге ата-аналар да шақырылған. Баласы мен бауырын қауыштырған әскери рәсімге қатысып келген тілшіміз Жанар Датқызы тақырыптар қатады. Жас сарбаздардың ант қабылдау рәсімі мерекемен тұспа-тұс келіп тұр. Бүгін жүзден астам ер азамат ту тұғыр астында отан алдындағы борышын адал атқаруға ант етті. Салтанатты шараға ұлттық ұлан аймақтық қолбасшылығы өкілдері мен ардагерлер қатысты. Олар жастарға ізгі тілектерін жолдады. Қарулы күштер қатарына кіре отырып, ант қабылдаймын және Қазақстан халқы мен оның заңды сайлаған президенті ақты деген қалғанша адал болуға, өзінің егемен мемлекеттік конституциясы мен заңдарымен салтанатты түрде ант етемін. Сап түзеген сарбаздардың алдында үлкен міндет тұр. Олар азаматтық борышын 66-55 әскери бөлімінде өтейтін болады. Әскери ант қабылдау сәтіне жас жауынгерлердің туған туыстары да келді. Ұлын сағынып қауышқан ана бауырлары көз жасына ерік берді. Еліміздің тұңғыш президенті күніне сәйкес келген балам Досыбай Рысбектің присягасы болып жатыр. Мен Шымкенттен келдім, балам жағы үйде бір өзі, бірақ осы әскери қызметке, әскери неге шақырылды. Әрине, бірінші естіген кезде қатты қобалжыдым, қимадым баламды қасымда күнде жүргеннен. Бірақ қазір мен өкінбеймін, өте жақсы, балам үшін мақтанамын. Мен жазда келеміз деген ойдамыз, тағы бір рет балама келіп кетеміз деген ойдамын. Бір жыл Құдай қаласа аман сау, міндеттерін атқарып барлық балалар ата-аналарына қосылсын деп тілегімді білдіремін. Бір жыл ішінде олардың дене шынықтыру және жауынгерлік даярлығына баса назар аударылады. Саптық бой түзеу, қарудан оға ту машық дағдысын, сондай-ақ жауынгерлік техниканы құрлықта және суда меңгермек. Спорттық жарыстарға қатысып, жеңіске жетіп жүрген жігіттер алдағы уақытта да ел ішіндегі әлемдік сайыстарда бақ сынайды. Сарбаздарды бір жыл бойы сәйкес, өздерінің қандай лауазымда тұрғанына сәйкес соғыс тәсілдерін және арнайы тәсілдеріне үйретеміз. Өте аз уақыт, бір жылда өте шығады, ендігі жылы осы уақытта үйлеріне қайтады. Және де осы әскери қатарында өзінің міндеттерін орындайын деген адамдар келісім шарт бойынша әскери қызметін жалғастыруға өзінің құқылары бар. Жас сарбаздарды үйретіп, Қазақстан Республикасына патриоттық сезімін оятып, өзінің сүйкініштеріне біз үлесімізді қосамыз. Сарбаз атанып отан қорғау әр азаматтың парызы. Қаз қатар тізіліп тұрған бұл жігіттер бір ай бойы әскери өмірге төселіп, қатаң тәртіпке үйренген. Олар шара соңында қару мен саптық амал тәсілдерді, қоян-қолтық ұрыс амалдарын көрсетті. Жанар Датқызы, Мержан Аманжолов, Ақтөбе телеарнасы.